Эй, ассалаумағалейкум, құрметті достар! Сіздермен бірге мен, Нұрахмет KZ. Бүгін біз, достар, Роблокстан осындай ойынды ойнайтын боламыз. Сіздерге көп көп рахмет, достар. Как күте тұрыңыздар, мына жақта бірдеңе деп айтып жатыр. Дауысын кішкене жайлатайын. Давайте, достар, осы видео жақсы просмотр жинаса, мен жалғасын түсіретін боламын. Так, кеттік, түсірейік. Так, көрейік, ол тұрғандай екен. Ну, нормально сияқты. Жарайды, онда мына жақта мынаны қойдық. Все, мынаны істедік. Енді мынаны басайық. Так, жүріңіз ал. Бірінші комната, давай, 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 жүріңіз. Так, бірінші комната міне екен, достар. Давай, кіре беріңіз, кіре беріңіз. Е, мынаны жай басар ғой. Е, босай. Менің уақытымды алып отырсың. Е, үшкір бас десе. Анам мүйізімен адамдар түсіп кетпесін, абайлап деп түсіп кеткен, достар. Так, емдеп жатырық. Так, мына ішке мынаны басайық. Достар, мен кішкене көрген болатынмын бұл ойын қалай ойнайтынын. Ой дейді мынау. Так, болды. Болды ғой, иә. Гравий дейді. Мынаны басады екен ғой. Так. Не істейтін надо? Боль в животе дейді. Біріншіден алып келеміз басында. Так, кеттік, ана шығайық. Мына жақтан алайық онда. Так. Кеттік ал. Қайда кереміз? Мына қоқысқа тастау керек. Так, қоқыс жәшігі міне екен. Тастайық. Керегі жоқ. Че там, емделді ма? Так, емделіп жатыр. А, все, дайын. Давайте онда келесі адам келді ма? Опа, келіпті ғой. Так. Дайын. Так, суретті көрейік. Нормально сияқты. Давай, шығар. Все, болды, алып кеттік. Ес жабайық мынаны. Так, давайте, достар, лайк басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Болса дейін десем, жай келе жатыр ғой мынау. Бол, брат, бол. Жүрші тезірек. Шаршап кеттім мен сені қарап. Так, екіншісіне кеттік ал. Бегеле. Так, көрейік ал. Ой дейді. Так, сол аяғдан мына басайық. Толған күтейік, достар. Все, тағы да бір адамды емдедік, достар. Оппана, бізге доктор келді. Бастығымыз келді ғой деймін. Так, кеттік ал, барып көрейік. Опа, доктор, доктор. Е, қалайсыз, доктор? Жағдайыңыз жақсы ма? Сіз бұғаға ұқсайсыз, доктор. Доктор Харлоу дейді. Дәл негізі. Е, мына жақта емдеушілер отыр ғой. Бір адам отыр екен. Дым жоқпын. Анау әлі кетіп бара жатыр ма? Өт, жай басар. Ана жабамыз ба? Ана жабады екенбіз. Все, жаптық. Так. Бізге о, біз екі адам емдедік, бізге 5 теңге берді ма? Или доллар ма, не келі? А, доллар екен, бізде 63 доллар бар, достар. Есік жабайық, енді кетеміз ба? Ема, қараңыздар, достар, мынаның түрін қараңыздар. Ойбай. Смена дейді. А, біз түнде жұмыс істейді екенбіз енді, достар. Мынаның түрін қараңыздар. Жап, жап, жап. Привет дейді. Түсіріп қояйық. Ойбай, қорқынышты оны. Ана жақта, достар, біреу қарап тұр ше бізге. Жақсы. Так, істедік. Все, болды, қарап қойдық. Ей. Не істейміз, брат? А, мына жақта нені алады екенбіз. Так, все. Жүр онда, досым. Е, мынау не істеп тұр? Құр, е. Жабайық. Е, мынау жабылмайды ғой. Досым, кеттік ана жаққа. Дос, кеттік. Жүр. Ана емдейік мына жай басарды. Бұл енді қайтадан екіншісіне келді. Тоқта, досым, мен ана жақта адамды не істеп келейін, досым. Сен сол жақта күте тұр. Ей, досым, аяғы бар. Е, мына жақта не жауып қалды есік? Досым, точно мына нормально больница ма? А, жоқ, міне екен ғой. Досым, артынан қалмайды екенсің, базар жоқ. Так, енді мына жақта не істеп көрейік? Блин, ана әлі ұрып тұр, достар. Е, малсың ба? Көзің қарайған бәле. Достар, ана бір жаққа кетіп қалды ана құбыжық. Ана қараңыздар, достар, кетіп бара жатыр. Так, жарайды, ештеңе етпейді. Ана кофе ішіп жатыр ма? Өй, тубас. Так, жүр, брат, жүр. Жоқ, қояйық. Все, болды. Так, давайте, достар, мен мына жақтан бір кофе ма, бірдеңе алуым керек ше, өзім ішетін. Миым істемей жатыр әйтпесе. Не алсақ болады мына жақтан? Давайте мына ішіп алайық. Қалай ішеді? Так, мынаған Доктор Стрэндж керек екен. Все, кеттік, алып келе жатырмын. Тут қай болса керек. Все, болды. Так, мына толып жатыр. Так, достар, біз тағы да бір адамды емдеген болатынбыз. Мына жақта тағы бір адам келді, қазір соны емдеп жатыр. Ал, так, мынаған дәрі керек. Давай, алып кел, көмекшім. Так, мына компьютер қоя алмаймыз. Так, емдеп жатыр. Тоқта, мен ана жаққа барып келейін, досым. Сен осы жерде тұра тұр. Так, мына жақта тағы бір адам келе жатыр ғой. Е, мына оқып тұрсың ба? Міне, біз жабықпыз, күте тұр кішкене. Енді бағана мүйіз басқа ұқсайды ғой. Брат, брат, сен сол емессің ба? Так, все, ал сөйлесейік. Е, кетіп қалды ана тупас. Кетпе, кетіп қалды ғой. Ана адам тірі ма? А, все, болды, кетіп бара жатыр. Досым, жүр. Е, е, сәлем, сәлем, керемет, керемет. Ана ішесің ба? Көзге тамсадым. Так, мынаны алып алайық. Сосын мынаны бас и көрейік. О, тұра қоймыш деген. Давай, досым, істеп жібер ананы. Все, болды, кеттік. Жүр, досым, жүр, көрейік. Так, ашыл есік. Ашылмайды ма? Все, ашылды. Так, кіре бер, дос. Ей, а, сен мына жаққа барасың ба? Жарайды, жарайды, давай. Қайқа? А, мына жаққа кел. Осы жерге есті. Жоқ қой, жоқ қой. Так, енді біз мынаны қояйық. Ой, дей береді екен олар да бір. Жақсы, сонда, достар, бүгінгі біздің видеомыз аяқталды. Сіздерге ұнаса, лайктарыңызды басып, каналға тіркеліп кетіңіздер. Келесі бөлімде мен жалғастырып көретін боламын. Сіздер болсаңыз, лайк басып, каналға тіркеліңіздер. Сіздер Нона Геймс. Давайте, достар, сау болыңыздар.